араб халқының ішіндегі кейбір рулары қазақ болып кеткенін білеміз. Қазір қоғам арасында дін адамдарын жамандап, сондай бір теңеулер теңеп жатыр адамдар, араб құлдар деген. Негізінде бұл теңеу дұрыс теңеу емес. Бұл бәлкім сол діннен қашыру үшін адамдарды істеп жатқан бір құйтырқы әрекеттер болуы мүмкін. Маржақып Дулатұлы алаш қайраткер бабамыз Оян қазақ өлеңінде былай дейді: оян қазақ, өз дініңді ұмытпа, дініңді сен ардақтағын құнтта, көз алдыңда тура жолың тұрғанда, қателесіп жаман жолмен былықпа дейді. Қасиетті Құранда Аллаху Субханаху ва Тағала Әл-Имран сүресінің 85 аятында Бисмиллахир-рахманир-рахим: кімде-кім исламнан өзге бір дін іздейтін болса, әсте ол ақыретте Аллах хұзурында қабыл етілмейді де, және де ол қасіретке ұшыраушылардан, зиянға ұшыраушылардан болады деген. Тарих беттеріне назар салатын болса, 1000 жылдапта біздің қазақ халқы ешбір араб болмаған. Бірақ араб халқының ішіндегі кейбір рулары қазақ болып кеткенін білеміз. Қазақ халқына ислам діні келген кезде қазақ халқына қожалар, яғни арабтар ұстаз болып келіп исламды үйреткен болатын, жайған болатын. Қожа руы қазақ болып сіңісіп кеткен. Шыққан негізгі жері араб халқынан. Ал сондай-ақ 70 жылдық тоқырауда орыс қол болып кеткен қазақтарды кездестіруге болады. Сол сияқты 70 жылдық саясатта да, шоқындыру саясаты жүрген кезде де Мұқағали ақын: сатпаймын мен, сатқан емен дінімді мен, өшпейтін өлмейтұғын күнін білем, таппайтын күнде тыным, түнде тыным, мұсылманмын, Мұхаммедтің үмметімін. Айтқанымның бәрі рас, ағалламның құн менен топырақтан жаралғанмын. Бойымда түйір жоқ арам қанның, ақиқатын аңсаймын, ағарманның деп жырлаған болатын. Сондықтан да біздің ата-бабаларымыз қасиетті ислам дінін ұстап, діні менен дәстүрін құстың қос қанаты секілді ұштастыра білген халық болған. Сондықтан да құрметті бауырлар, өзгенің негізі жоқ пікіріне еріп, өз дінімізден адаспайық.